Азия чемпионы атанган Акжүрөк Таңатаров туган өңүргө оралды. Жеңимпазды Таразда туган туустары, достары, спорт мамандары күтүп алды. Өңүрдө 15 жылда болмаган жетістікті алып келген палуанга құрмет көрсетіліп, сала мамандары алдағы әлем біріншілігінде сәтті өнер көрсетуін тіледі. Жеңимпазбен жүздесіп қайтқан Мерей Байет тарқатады. Үндістанның Дели қаласында өткен биылғы Азия чемпионатына кәрі құрлықтың ең мықты палуандары жиылған болатын. Біздің елдің үкілеген үмітін арқалаған Ақжүрек бұл сында 70 келіде сынға түсті. Саңлағымыз финалда көршілес өзбек балуаны Ихтиёр Наврузовтан 11-де 7 есебімен басым түсіп, Азияның үздік балуаны атанды. Ал спортшы бапкерінің айтуынша, бұл жетістік біздің ел үшін аса қадірлі. Жас спортшылар да осыған қарап бой түзейді дейді. 15 жылдан болғалы бұндай жетістік біздің облыста болмаған. Негізі Азия чемпионы деген өте үлкен жетістік. Мынау штаттық команда және республика спорт агенттігінен бұл негізі үлкен жетістік болып танылады. Азия чемпионаты, әлем чемпионаты, Азия ойындары және де олимпиада. Осы бұл бастамасы. Ал ересектер арасында еркін күрестен топ жарған жерлесімізге облыстық спорт басқармасынан алғыс хаттар табысталса, өңірдегі Грек-Рим және еркін күрес федерациясы атынан 500 мың теңге табысталды. Қанша болса да құрметке лайық деп таныған жерлесімізге алғыс білдіріп, алдағы бәсекелеріне сәттілік тілесті. Өз кезегінде елге келіп еңбек еленген Ақжүрек өз түйгенімен алдағы жоспарларымен бөлісті. Қоржында олимпиада ойындарының медалі бар еді. Азия чемпионатын жоқ отын. Енді Азия чемпионатының медалін со қоржынма салдым. Ендігі қоржында толмай тұрған әлем біріншілігінің медалі. Құда қаса сол медалді алсам, күрестегі арманыма жетіп, содан ары қарай өзімнің күрестегі карьерамды дейді ғой, бітіруге де дайындала берсем болады деген ойдамын. Айта кетейік, аталмыш жарысқа Ақжүрек Таңатаровтан бөлек Әулиеата жерінен 65 келіде Мейіржан Әшіров те аттанған болатын. Енді олар тамыз айының 28-29 күндері Парижде басталатын әлем додасына аттанатын болады. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Дулат Шықпанбетов, 77 News.